Астанада дәрілік терапияның сапасы мен қауіпсіздігі атты халықаралық терапевтер конгресі өтті. Оған мыңға жуық қазақстандық және шетелдік мамандар қатысты. Дәрігерлер өз тәжірибелерімен бөлісіп пікір алмасты. Шарада ішкі аурулар клиникасында дәрілік терапияның өзекті мәселелері талқыланды. Сонымен қатар оңтайлы терапияны таңдаумен күрделі және ауыр пациенттерді емдеу жағдайлары, жаңа дәрілік препараттар, оларды қауіпсіз қолдану ерекшеліктері ұсынылды. Айта кетейік, халықаралық конгрестің өтуіне Қазақстан Республикасы президенті іс басқарма медициналық орталығы және денсаулық сақтау министрлігі мұрындық болды. Адамның өмір сүру ұзақтығы жылдан жылға ұзарып жатыр ғой. Соған байланысты көптеген аурулар қосалқы жүреді. Бізде полипрагмезия дейтін түсінік бар, яғни көп дәрілерді бір науқасқа оны беруге болмайды. Мысалы, 4 препарат, 5 препарат ары кетсе беруге болады, одан кейін ары қарай оны қабылдау өте организмге қиынға соғады. Соның бәрін осы біздің практика жүзінде дәлелденген жағдайлардың бәрін ой бөлісіп, ғалымдармен бірге пікірлесіп, ортақ бір жаңағы келісімге келу.